Дәмді болу керек. Дәмді, дәмді, таза. Шұжық. Шұжық, барлық өнімдер. Жақсы, керемет. Нан республика бойынша бізде 86 теңгеден шығарып сатылады. Ең төменгі баға бізде. Жылына 50 мың тонна ұн шығарады, макаронный изделие шығарады. Бүкіл Ақтөбе облысының көрші региондарды осы азық-түлікпен қамтамасыз етеді. Жаңа Әлжан диірмен комбинаты жылына 100 мың тонна ұн шығарады, макарон өнімдерін шығарады 5 мың тонна. Осы жердегі жаңағы көрші мемлекеттердің барлығына экспортта шығарып отыр. Нарықта сұраныс бар. Нарықта бар сұраныс. Бұл қазір біздің Ақтөбе өңірінің бренді тары мен талқаннан шығарып жатқан мынау шоколад, мынау өнімдер 300 өнімнің үстінде шығарады түрлерін. Міне тарымыз, талқанымыз, осы аудандар өздері өсіріп, сосын дайындап, бұл кісілер соны ары қарай переработка жасайды. Осы жердің азаматшасы мынандай тушенка үйінен тушенка жасап шығарып сатып жатыр. Мынау жаңағы несие алған аудандардан шығарып жатқан үйден өзі 65 ет өңдеу цехтарын ашты, мини. 120 сүт өңдеу цехтарын ашты, соның өнімдері осы барлығы. Шалқар ауданынан келіп тұр. Мүмкіндігі шектеулі болса да өзі құс бағып, сол жаңағы және де инкубатордан құс шығарып балапандарды осы ауыл аманаты бойынша құс бағам дегендердің барлығында өзі үйретіп, тәжірибесімен алысып, және де соларға балапан сатып айналысып.